Ал қазір сіз эфирде стоптамасын көріңіздер. Әлемде түрлі қызық бар. Соның бірі көпшілік селфи деп атап кеткен өзін-өзі суретке түсіру түрі. Тіпті селфиге ерекше орында, ерекше адаммен, тіпті ерекше жануармен түссеңіз миллиондаған лайкқа жинарыңыз анық. Бірақ селфидің де өмірге қауіптісі болады. Жақында солтүстік Қазақстан облысының 15 жастағы тұрғыны электр бағанасына шығып, ең биіктен суретке түспек болды. Телефонға жалғанған таяқшаңыз сыймаса, осылай үйіңіздің астан кестеңін шығарасыз ба? Сауда орталықтарындағы эскалатордың шығып түсуін шатастырып алсаңыз, мына адамдар сынды бір орныңызда кеш батқанша тұра беруіңіз мүмкін. Ал мына әжеміз эскалатор баспалдағына шығайын ба, шықпайын ба деп ұзақ ойландау. Алдындағы жұрт құлап жатса, ойланбай қайтсын. Техникасы жетілген оңтүстік Кореяда жылжымалы баспалдақпен шығу аса қауіпті. Бұрандаларын шегемен дұрыс бекітпесе, өміріңмен қош айтсасың. Балаларыңызды сауда үйінде қараусыз қалдырмауларыңызды сұраймыз.